Жаңа оқу жылында тұманды Альбион елінің дайындық мектептерінің оқушылары тегін тамақпен қамтамасыз етіледі. Англияда 4-тен 7 жас аралығында 2 миллионға жуық бала бар. Алғашқы 2 жылдың өзіне бұл мақсатқа миллиард фунт стерлингтен астам қаржы қажет. Білім министрлігінің мәліметіне сүйенсек, жаңашылдыққа мектептердің 98% дайын. Тек асханалары жоқ шалғайдағы шағын елді мекендер ғана одан шет қалып отыр. Шипалы үйлестірілген тағам балалардың денсаулығын нығайтып, оқу үлгерімін жақсартуға септігін тигізеді, дейді Лондондағы мектеп директорларының бірі. Ата-аналарда орта есеппен жылына әр балаға 400 фунт үнемдейді. Біздің ойымызша жергілікті бюджет дефициті жылына шамамен 25 миллион фунтты құрайтын болады. Яғни осы жобаны жүзеге асыру үшін маңызды одан кем емес басқа бағдарламаларды қаржыландыруды тоқтатуға мәжбүр боламыз. Қазір Ұлыбритания билігі дайындық және бастауыш мектептерінің жағдайына алаң. Себебі елде әрбір 5-ші бала мектепте дұрыс тамақтанбаудың салдарынан артық салмақ жинайды екен. Оның үстіне бастауыш мектеп түлектерінің 3-тен 1-і жетік оқып жаза алмайды. Сондықтан орта мектептерде білімдерін жалғастыруы да қиын.